Ал балалар екінші сабағымды берейін тағы да. Мен тақырыптың өз бағын айтып өттім. Түкте қиын емес, оп оңай тақырып түсініп алыңдар. Ертең суммативкада сорда осыған ұқсас есеп келеді. Екінші есеп. Енді кубтарының қосындысы ең аз болатындай етіп, 12-ні 2 қосылғышқа жіктеңдер дейді. Яғни 12-ні 2 қосылғышқа жіктеу керек, яғни x y 2 санның қосындысы 12-ге тең болады. Және кубтарының қосындысы ең аз. X куб плюс Y куб осы функция деп берсек, осы функция минимум болатындай. Енді әртүрлі көп қой, мысалға X, допустим, 1 болуы мүмкін, одан кейін Y 11 болуы мүмкін, екеуін қосындысы шынымен де 12. Енді екеуінің кубтарының қосындысы 1 плюс 11-дің кубы тағы бір сан шығады. Немесе 2 плюс 10-ның кубы тағы бір басқа сан шығады. Бізге сондай сандарды табу керек, что екеуінің кубтарының қосындысы минимальный болатындай. Енді мындай қолданбалы есептерді бірден берілген теңдеуден x немесе y-ді тауып аламыз. Екінші арқылы, допустим, x тең 12 минус y. Соны аламыз да мына функцияға қоямыз. Сонда функциямыз болады 12 минус y-дің кубы плюс y куб. Енді жақсы ашып жүрсек 12-нің кубы минус 3 көбейту 12-нің квадраты y плюс 3 көбейту 12 көбейту y квадрат минус y куб плюс y куб. Мына екеуі қысқарады. Міне осындай қалды. Яғни функциямыз тең 12-нің кубы. Енді мен жаза берейін осылай. 3 көбейтілген 12-нің квадраты y плюс енді мына жерде 36 y квадрат екен. Енді осыдан туынды аламыз. Максимум минимум табу үшін. Санның туындысы 0 минус y-дің туындысы 1, яғни 3 көбейтілген 12-нің квадраты ғана қалды. Плюс 36 көбейтілген 2 керек. Тең болады. Минус 3 көбейтілген 12-нің квадраты плюс 72 керек. Енді осы нөлге теңестіреміз. Максимум минимум табу үшін. Сол кезде не болады қазір? 72 керек тең 3 көбейтілген 12-нің квадраты. 12-нің квадраты 12 көбейті 12-ден. 72-ні бірінші 3-ке бөлемін. 72-ні 3-ке бөлсем, қанша болып шығады? 72 бөлу 3. Так, 2-ден 6, 12, 4. 24 қой. 24. 24 пен 12-ні қысқартты, мен жерде 2 қалды. 2 мен 12-ні қысқартты, мен жақты 6 қалды. Сонда Y тең 6 екен. Міне. Y 6 болатын болса, онда бағана біз тапқан, X тең 12 минус Y. Яғни X тең 12 минус 6 тең тоже 6 екен. Яғни кубтарының қосындысы минимальный болатын болу үшін x-ті, y-ді екеуі де 6 болу керек. Тексеріп көріңдер, шынымен де 6-ның кубы плюс 6-ның кубы мына сандардан екеуінен де аз болу керек. Болды міне, осындай қарапайым есептер. Ертең тағы да бірінші екінші сабақта есептер шығарамыз. Сонымен